Рамазан айында Құранның вахи боп түсе бастауы бұл айдың қасиеттілігін көрсетеді. Құран кәрім пайғамбарымызға оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, 23 жыл ішінде әр түрлі оқиғаларға орай түсіп отырған. Және де әр жылдың Рамазан айында Жебірейіл періште арнайы келіп пайғамбарымыз Мұхаммедтің оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, қасиетті Құранды дұрыс рет-ретімен жаттауын тексеретін. Рамазан айы осымен де ерекше. Бұл бағдарламамызда біз 30 күн оразаны Құранмен өткізудің артықшылығы жайында айтып өтеміз. Рамазан айы сондай бір ай, ол айда Алла Тағаланың қалауыменен қасиетті Құран Кәрім келіп түсті дейді. Бұл Құран жамандықтан тыйып, жақсылыққа шақырады дейді. Яғни бұл Рамазан айының бір ұлылығы, бір берекелігі бұл айда Алла Тағаланың әміріменен, бұйрығымен қасиетті Құран Кәрім келіп түскенде. Жалпы бұл Рамазан айы болғандықтан бұл айда Құранды көбірек оқуымыз керек. Құранды көбірек зікір етуіміз керек. Жалпы саляфу солихиндердің өмірін қарайтын болсақ, Рамазан айы келген кезде басқа кітаптардың барлығын сырып тастап, тек қана Құранды ғана оқыған екен. Бұны білген ғұлама ғалымдарымыз да тәлім беретін дәрістерін өзін сырып тастап, тек қана Құранды оқыған кезде. Жай уақыттарда бір аптасына бір рет хатым Құран түсіретін ғалымдарымыз 3 күн сайын бір хатым Құран түсіргенде. Әр күні бір пара оқу. Дін ілімдерімен айналысқан алғашқы ғалымдар Құран кәрімдегі сүрелердің жиынтығын 30 бөлікке бөліп, әр бөлікті пара деп атады. Ал мұсылман адамға Рамазан айының әр күнінде Құранның бір парасын оқып отыру сауапты амалдар қатарына жатады. Құранның бір парасы 20 беттен тұратыны белгілі. Әдістердің бірі күнделікті жоспар жасап Рамазан айында. Күнделікті бір пара кем дегенде. Болмаса Рамазан айында үш рет Құранды хатам етемін дейтін болсақ, хатам етемін деп өз-өзімізге жоспар қоятын болсақ, күніге үш пара. Мысалы, адам өз-өзін қолға алатын болса, ол қиын емес. Тіпті Құранды оқи алатын кісінің өзі Құранға күнделікті уақытын дұрыстап бөле білетін болса, жай ежелеп оқыған кісінің өзі, әріптеп оқыған кісінің өзі күніге бір парадай, екі пара, үш параға дейін аралықта Құран оқуға болады. Тіпті бұрынғы өткен ғалымдарымыздың сондай Аллаға жақын салихалы кісілердің өміріне көз салатын болсаңыз, күндіз бір мәрте, түнде бір мәрте тіпті Құранды хатым еткен кісілер болған. Тіпті бір намаздың өзінде Құранды хатым етіп шыққан кісілер болған. Ол Құранның қиын емес екендігін біздерге түсіндіріп беріп жатыр. Өйткені ол не адам істеген нәрсені адам істей алады. Ол кісілерге берілген мүмкіншілік бізге де беріліп тұр. Мүмкін сол әуелгі ғасырларда өтіп кеткен сондай кісілерге берілген мүмкіншіліктен де артық біздерде мүмкіншілік бар. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Сендердің жақсыларың Құранды үйреніп, оны өзгеге үйреткендерің деп айтқан. Бұл Рамазан айында ең болмаса, тым болмаса оқу білмесек те, осы Рамазан айында Құран кәрімді, қасиетті Құран кәрімді оқи біліп, ол нәрсені бір рет болса да хатым түсірсек, қаны жақсы. Қаны жақсы. Өйткені мынау білесіздер, Рамазан айы бұл Құран түсірілген ай. Құранда Алла Тағала не деді? Инна анзалнаху фи лайлатил қадр деді. Расында біз Құранды неде түсірдік деді? Құранды қадір түнінде түсірдік деді. Қадір түні қай уақытта болады? Бұл Рамазан айында болады. Егер өзіне дұрыс жоспар жасайтын болса, бір апта 10 күнге дейін аралықта тездетіп Құранға түсіп кетуге болады. Одан кейін аралықта тіпті Құранды бастап Құранның ішіне түсіп Рамазан айында мүмкін тіпті бір айдың ішінде Құранды үйреніп, тіпті Құранды хатым етуге дейін мүмкіндік табуы мүмкін ол кісі. Егер тырысатын болса. Жеке Құран кітабын арнау. Құран сөреде шаң басып жататын кітап емес. Құран сөзі қара ә, яғни оқу түбірінен шығады. Сондықтан оны үнемі оқып отыру маңызды. Рамазан айында Құранды толық оқып шығуға септігін тигізетін тағы бір амал осы мақсатта арнайы бір Құран кітабын арнау. Құран тек қана бір жерден ғана, бір баспадан ғана, бір жерден ғана шығып атқан жоқ. Құранның шығатын баспалар өте көп. Сол үшін бір Құранды арнап тек қана сол Құраннан ғана жаттайтын болсақ, біріншіден бұл көзіміз сол Құран әріптеріне, аяттарына үйреніп жатталып қалады. Екіншіден жаңағыдай құлақпен жаттаймыз, миымызбен жаттаймыз.
Арғанда да бір Құранды оқитын болсақ, жаңандай көзімізге жатталып қалатын болса, ол да бір үлкен жеңілдік болады. Өзін Құран жаттайтын адамдарға ғалымдарымыз ақыл береді. Құранды бір мұсхафтан, яғни бір Құранның үлгісінен ғана жаттаған дұрыс дейді. Ал жалпы енді оқитын болсақ, қолымызға келген Құранның барлығы Алланың кәлемі, Алланың сөзі болғандықтан оқи берсек болады. Әй Мухаммед, адамдарға түсірілгенді түсіндіруің үшін біз саған Құранды түсірдік. Енді Рамазан айында атқарылатын ең сүйікті Алла Тағала үшін істелетін амалдардың бірі Құран. Құранды көптеп оқу, Құран жайында көптеп ой жүгірту. Сол Құранды көбірек оқудың әдістерінің бірі күнде Құранды қайталап отыру үшін бір Құранды өзімізге тағайындап қасымызда алып жүретін болсақ, ол біздердің сол Рамазан айы біткенге дейінгі аралықта сол бір Құранды күнделікті қайталап отырып, үшін қасымызға алып жүретін болсақ, ол Құранды күнделікті оқуға көмегін береді. Әр намаздан соң Құран оқу. Алла Тағала пенделеріне бір күнде 5 мезгіл намаз оқуды бұйырды. Таң, бесін, екінті, ақшам және құптан намаздары Құран кәрімді басынан аяғына дейін хатым етіп шығуға жәрдемі мол. Бір күнде қалайда 20 бет оқуды мақсат тұтқан болсақ, ол өзімізге қиындық тудырмас үшін. Әр намаздың артынан шамалы уақыт жұмсап, аз-аздан оқып отырсақ та, бір күнде бір параға толтыра алады екенбіз. Осы Құранды Рамазан айында көбірек оқып қалу, ол оқудың артықшылығы, тағы бір артықшылығы, ертеңгі қияметтегі дәрежелеріміз, біздің орындарымыз да осы бүгінгі күндегі осы дүниедегі Құранды оқумен анықталады екен. Аллах Тағала қияметте және де жәннатқа кіргенде оқы да көтеріле бер дейді. Яғни сен Құранды қанша жаттадың? Жарты Құранды жаттадың ба? Оқисың және де жәннаттағы дәрежелер көтеріле береді. Құранды толық жаттадың ба? Иншаллаһу тааля оған Фирдауси жәннатынан Аллах Тағала пайғамбарлардың және хари ғалымдардың жанынан орын дайындайды. Әрбір нәрсеге соны атқару үшін ішкі дайындық та керек. Бізге ішкі дайындықтың барлығы беріліп тұр. Рамазан айы, бұл Құран айы, бұл Аллаһтың рахымы түсетін ай, бұл ай берекелі ай, күнәлер кешірім табатын ай. Қандай амал жасайтын болсаңыз да, ішкі жан дүние адамның иман еті болса, амал айда ораза ұстаған кісі үшін мүмкіндік, ішкі жан дүниесі дайын. Егер тек қана өзін соны уақытын бөліп, кішкене Құранды бастап жіберетін болса, ары қарай жеңіл болар еді. Рамазанда Құран жаттау. Рамазан қасиетті ай. Бұл айда ұжмақ қақпалары айқара ашылып, тозақ қақпалары жабылады. Және пендені азғырушы шайтандар шынжырланып кісенделеді. Өзге айларда әр түрлі себептермен Құран жаттауға күнделікті уақыт таба алмай жүрген болсақ, Рамазан айы бұл үшін таптырмайтын уақыт. Осы сәттің қадірін түсініп, Құраннан аз бөлік болса да жаттап үлгеруге бар күшімізді салғанымыз жөн. Арғанда да бұл Құран оқу, бұл Алла субханалла тағаланың бізге берген үлкен бір игіліктерінің бірі де. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шарифінде айтады: "Кімде кім Алланың кәлемінен, Алланың кітабынан бір әріп оқитын болса, Алла субханалла тағалаға оған бір жақсылық жасайды" дейді. Сол бір жақсылығын 10 есе еселейді деген екен. Яғни айтқанда біз бір әріпін оқитын болсақ, Алла субханалла тағала бір жақсылық береді, оның сол бір жақсылықтың сауабын 10 есе қылады да. Алиф, лам, мим бұл бір әріп емес дейді. Алиф бір әріп, лам бір әріп, мим бір әріп дейді да. Алиф, лам, мим бұл үш әріптен тұрған қаншама сауапқа, игілікке кеңелеміз де. Арғанда да бұл Рамазан айы, Құран айы болғандықтан пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан айында әрбір түнінде Жибрил алейхиссалам деп пайғамбарымызға осыған дейінгі сүрілген Құран аяттарын тексеріп кетіп отырған екен де. Құранды оқыған кезде, хатым еткен кезде Құранның соны бір ләззатын алып шықсам, Құраннан бір әсер алып шықсам екен деген мақсатты да қойып қою керек. Сонда ол кісі Құран оқып келе жатқан кезде Құранның кейбір аяттары тілге ауырлау болуы мүмкін. Кей кезде тез оқи алмайтындай жағдай аяттарға кездескен кезде ол кісі Құранды хатым ету және Құранның ішінен әсер алып шығу, Құрандағы білмеген тәжуіттерді сол жерде үйреніп шығу деген өзінің көңілінде бір сол білім деген нәрсені де қойып қоятын болса, білім үйренсем екен деген. Онда ол кісі әлгі қиын болған аяттарда бірнеше рет қайталап, бірнеше мәрте соған көз жүгіртіп, тілін келтіріп өтетін болса, ол кісі
o tipte Kur'an'a degen nesi ıntası tipten artadı. Odan keyin Kur'an'dı sonday bir kıyın ayatlardı bir neşe merte ne Kur'an kaytalap Kur'an'dı bastan ayak bir kaytalap çıkandan keyin Kur'an kıyın emes eken koy degen nerse keledi. Mağınalarına mən beru. Қазіргі уақытта Алланың қасиетті кітабы жер бетіндегі барлық тілге аударылған. Қазақ тілінде де Құранның бірнеше аударма түсінігі жасалды. Оқып жатқан аяттарымыздың мағынасы қандай екен деп қызығушылық танытқанымыз жөн. Әр аятты оқып болған соң, оның қазақ тіліндегі аудармасына бір сәт көз жүгірту де хатым етудің бір әдебіне жатады. Сонымен бірге сол Құранның ішіндегі қағида, тәжвид ережесі мағанасы жайында тіпті шамамыз келіп жататын болса, сол Құран аяттарының тарихы жайында да тоқталып, соған ой жүгіртіп, өзімізге бір деңгейімізді, руханиятымызды көтеру үшін білімізденіп жататын болсақ, ол нұр үстіне нұр болады. Бірақ әркім өзінің жағдайына, өзінің шамасына қарау керек. Бірақ тырысу, тырышшаңдық дегенді, осында талпыныс деген нәрсені мен білмеймін деген нәрсемен қалдырып қою ол жеткіліксіз амал. Озық технологияларды қолдану. Әдетте 21-ші ғасыр озық технологиялар ғасыры деп жатамыз. Аллаға шүкір, дін саласында да бұл технологиялар ақырында беніп келеді. Компьютер бойынша да, және қолымыздағы телефон арқылы да әр түрлі діни мазмұндағы қосымшаларды қолданып жүрміз. Құран кәрімді де электрондық дүкендер арқылы тегін көшіріп алып, оразада бір ай бойы оқып жүрсеңіз болады. Одан кейін мына жаттаған кезде тағы да айта кететін жағдай, алхамдулиллах, қазіргі уақытта біздерге беріп қойған бір үлкен кеңшілігі, үлкен Алла тағаланың беріп қойған үлкен нығметтері бар да. Ол қазіргі мына смартфондарды жақсылыққа, игілікке пайдалана білуіміз керек та. Яғни айтқанда, қазір бір программалар бар, Құран оқу, Құран жаттау арнайы Play Market'те не бір жүктеліп алатын программалар бар да. Иншалла солар тауып алып, солын жүктеп алып, сонымен оқып жаттайтын болсақ, нұрдың үстіне нұр болады. Тарауих намазына қатысу. Рамазан айында мұсылман үмметі тарауих атты қосымша намаз оқиды. Біздің елімізде де көптеген мешіттерде Құран кәрімді толық жаттаған қари кісілер әр күнгі тарауихта бір пара Құранды намазға қосады. Ауыз ашып болған соң мешітке келіп, имамға ұйып, қосымша намаз оқысаңыз, күн сайын бір пара Құран тыңдау мүмкіндігіне ие боласыз. Көптеген мешіттерде хатым Құран болып, хатымдар түсіріліп жатыр. Ал енді соның артында тұрып ұйып және тыңдау, оның да бір өзінің артықшылығы бар. Егер де әр кісі мешіттен қалмай, бүкіл тарауихтың бүкіл 20 рақат тарауихқа қатысып бітіретін болса, оның мүмкін Аллаху алам, мүмкін оның сол тұрған уақыты қадір түніне тура кеп қалар. Ал қадір түнінде сол жамағатпен тарауих намазында тұру, ол бүкіл өмірі мың ай сол тарауих намазында тұрғанмен бірдей болып есептеледі. Оның да сауабы өте күшті, жоғары дәрежеде болады. Рамазан айында құлшылықта болған, тахаджуд оқып, Аллах Тағаланың парз еткен амалдары, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның сүннетте еткен амалдарының бірі осы тахаджудте көпшілікпен, жамағатпен дұға етіп, міндеттеген амалдарды өтесек қаны жақсы. Аллах Тағала баршамызға осы Рамазан айының мұбарак етсін, отбасыларымызға тек жақсылықты нәсіп етсін, істеп жатқан дұға тілектерімізді Аллах Тағала еселеніп, қабыл болған сауапты амалдардан етсін. Құранды тек Рамазан айында ғана емес, барлық уақытта оқып жүру абзал. Әрине, Рамазан айында құлшылық жасауды еселей түсу керек. Дініне берік болған аталарымыз Рамазан айында Құранды оқуға, қайыр садақа беруге, қайырымдылық жасауға ерекше ден қойғаны белгілі. Ықыласты мұсылман, мен Құран оқи алмаймын деген сылтау айтпайды. Құран әліпбиі 28 әріптен ғана тұратынын ескерсек, бір күнде бір әріп үйренгеннің өзінде Рамазан айында қасиетті кітабымызды оқып үйреніп кетуге болады. Алла бізге берекелі білім нәсіп қылсын. Тұтқан оразаларымыз бен оқыған намаздарымызды қабыл етсін деп тілейміз.